Мамырдың екінші жексенбісінде елімізде аналар күні аталып өтеді. Биыл бұл күн 12 мамырға келіп тұр. Мереке қарсаңында Шымкенттегі Саттар Ерубаев атындағы номері 24-ші мектеп лицейінде анаға тағзым атты аналарға арналған іс-шара өтті. Алқалы жиында сөз алғандар ананың міндетімен оған көрсетілер құрмет жайлы ерекше айтты. Жалпы аналар күнін мерекелеу аналардың қоғамдағы рөлін арттыруға, отбасы институтын сақтауға және нығайтуға бағытталады. Иә, расында анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Адамдық негізі ана деген еді Мұхтар Әуезов. Елімізде тойланып отырған аналар күні мерекесін Шымкенттегі Саттар Ерубаев атындағы 24-ші мектеп лицейі осылайша концерттік бағдарламамен аналар күнін атап өтті. Бұл күні әр бала өз анасына гүлдер, қолдан жасалған ашықхаттар ұсынды. Мерекелік шараға қатысқандар өз ойларын ортаға салып, ананың отбасында берер тәрбиесінің рөлі ерекше екендігін атап өтті. Тақырыбы бойынша өте керемет, біз үлкен тәрбиелік мәні бар мектеп екен, мектепке оқушыларға керемет тәрбие беріп жатқан ұстаздарына алғыс айтқалы келдік. Бүгін аналар мерекесі деп біздің президентіміз, дана президентіміз сондай аналар мерекесі деп бүгінгі күнді атап өтті. Сол мерекеменен шын жүректен құттықтаймын осы мектеп ұжымдарын, мектеп оқушы қыздарын, әсіресе келешек ана боласыңдар деп жаңа біраз сөздерді айтып кеттік. Бүткіл әлемнің даналығы, барлық құрметі біздің әйелдердің бойында деп ойлаймын. Сондықтан әйелдерді барлық керемет те, сұлулық та, әдемілік те, мейірімділік те, махаббат та әйел ұғымына кіреді. Әйелге тән қасиет деп ойлаймын. Сол тән қасиетіменен ұрпақты тәрбиелейтін аналар аман болсын деп тілеймін. Барлықтарына денсаулық тілеймін. Аман болсын. Тәрбие отбасынан басталады. Отан тәрбие, қоғам тәрбие, одан кейінгі мына мектеп тәрбиесі ең керемет, мықты тәрбие деп ойлаймын. Мына жерден тәрбие алып жатқан қыздарға тәнті болдым қазір мен. Тәрбиелері өте керемет. Келешек ұлағатты ұстаз немесе керемет ана, ұрпақты тәрбиелейтін ана болатынына сенемін. Дүниеде үш нұр бар. Біріншісі күннің нұры, екіншісі ақылдың нұры, ал үшіншісі ананың нұры дейді халықтан алығы. Күнделікті тұрмыстағы басты құндылықтарымыз аналардың бақыты, отбасының жарасымды тірлігі десек қателеспейміз. Өйткені аналарды ардақтағанымыз әсемдік пен адалдықты ардақтағанымыз дейді мерекелік шараға жиналғандар. Аналардың құрметіне биылдан бастап президентіміздің бірінші рет аталып отқан мейрамы аналар күні деп мектеппен біз өте тығыз ата-аналармен іс-шара көп өткізіледі. Соның бірі бүгін енді аналардың құрметіне арналды. Гүлназ Асан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.